ханымдар мен мырзалар, эфирде түнгі студия. Қарсы алыңыздар, Қайрат Әділгерей. Кеш жарық достар, кеш жарық ұлттық арнаның көрермендері, эфирде түнгі студия бағдарламасы. Менің әріптестерім Диана Қырықбай және Абат Бен. Іске кірісейік достар. Сәлем, Диана, қалайсың? Сәлем, Қайрат, рахмет, бәрі жақсы. Қайрат, осы сен тылсым күштерге сенесің бе? Тылсым күштерге? Иә. Yeah. Әрине, менмен бірге бір сыныпта бір елес оқыған болатын. Өшім ба? Иә. Yeah. Оқуды бітіріп, мектепті тәмамдап, ол арнайы елестерді оқытатын оқу орнына түсті, соны бітіріп, қазір мамандығы бойынша жұмыс істеп жатыр, елестерді қорғау комитетінде. Қайрат, мен сенен шын сұрап отырсам, сен әзілдеп жатырсың. Жоқ, енді Диана, сенде сұраған қызық екен, елестерге сенесің бе деген не? Әрине жоқ. Ал мына ақпаратқа қалай қарайсың? 20-шы ғасырдың басында Чарльз Хэтфилд деген кісіні жаңбыр арбаушысы деп атап кеткен. Ол химия, физика, метрологияны зерттеп, арнайы осындай химикалық препарат ойлап жаңбыр шақырған. Қойшы. Содан діттеген мақсатын жүзеге асыра білді ма? Бастапқы тәжірибелері сәтсіз шығады. Бірақ іске енді інісі қосылғаннан кейін бірден қолынан келеді ғой. Алғашында жанында жүрген жолдастарымен бәстеседі. Мен қазір жаңбырды шақырсам ақша бересің бе деп сөйтіп ақша жинап алады. Қош, сәйкестік шығар енді ол. Жоқ, енді басында барлығы сөйтіп ойлаған. Ең қызықтысы жаңағы эксперименттерін жасаған кезде расымен де дәл қай уақытта шақырса, сол уақытта жаңбыр жауып кетеді екен. Мен ойлаймын, меніңше інісі сол химияны жақсы меңгергеннен болған шығар енді бұл сәйкестік. Сонда не болыпты, рецептісін қалдырып па жаңбыр? Жоқ әрине. Қалған жоқ, ешкім білмейді оның рецептін. Сонда енді ана жақта керек болған шығар енді ол, бәлкім кім біледі. Жарайды, бағдарламамызды бастайықшы. Түнгі студияда Қазақстанның халық әртісі, әнші, еліміздің ерке қызы Мақпал Жүніс апайымыз. Қарсы аламыз, құрметті жұмыскерлер. Қош келдіңіз, түрлетіңіз. Балапай, қош келдіңіз. Көз рахмет, сәлематсіздар. Құдай. Құдай жайнат, әрі жәдемі. Құй жәмін. Мақпалапау, қош келдіңіз, қалайсыз? Шүкір Алла. Көңіл күйіңіз. Жақсы, жақсы. Қай жақтан келе жатырсыз? Алматыдан сіздердің шақыруларыңызбен келіп жатырмыз. Әдеттегідей құлпырып отырсыз. Сізге иген көйлектің барлығы сізге жарасады, бірақ бір нәрсе жетіспейді. Сізге құлпырып отырған Мақпал апамызға тамаша гүл шоқтарымызды түнгі студия бағдарламасының атынан тарту етемін. Қош келдіңіз. Міне енді барлығы орын-орнына келді. Мақпал апа, төрлетіңіз, қош келдіңіз. Гүлімді былай қойып қояйын. Бәрекелді. Ыңғайлы болсын өзіңізге. Иә. Алматыдан келдіңіз. Алматым қалай, құлпырып тұр ма? Сағындым Алматыда. Алматыда көктем. Мен алып кетіңізші Алматыға. Жып жылы. Иә. Күннің көзі жарқырап тұр. Таңертең құстар ән салады. Мен ана жер үйде тұрам ғой. Иә. Таңертең 5-тен тұрып аламын да бүкіл балкондардың терезесін ашып, терезелерді ашам ғой. Сонда құстар кәдімгідей әндетіп сайрап. Сайрап, сосын оларға тамақ беремін кәдімгідей. Иә, андай. Нелерден, дәндерден бүйтіп шашып-шашып қоямын. Жалпы енді Алматыдағы, Астанадағы концерттеріңіз абыроймен өтті деп естіп жатырмыз. Қалай өтті? Енді мен өз басым бара алмадым, бірақ барған жандардың барлығы ерекше бір ләззат алып қайттық. Өте жақсы концерт болды. Өз басыңыз ойыңыздан шықты ма? Енді жыл сайын концерт беріп жүрсіз. Қанша жыл концерт берсем де, осы енді мен 81-ден бастап үлкен сахнада жүрмін.
Бірақ қанша рет концерт берсем де өзіме көңілім толып көрген жоқ. Неге? Не себепті? Бір жерінен бір шатысып кететін жерлерім болады. Кейде дұрыс сөйлемей қалатын кездерім болады. Иә, кейде өз шайтан түртіп тұрады өзі бір жерде. Кейде бір иә, дұп-дұрыс бүйтіп сахнада тұрып келе жатып бір кезде өзімнен өзім жүрісім де өзгеріп кететін кездер болады. Бірсе құлайым дейсіз. Қимылым да өзгеріп кететін болады, сөйтіп тұрады. Қатты қобалжисыз ғой. Иә, қатты қобалжимын. Жалпы халықта әлгі көз бар, сөз бар деп айтады ғой. Иә, иә. Сол сұрасы негізі. Иә, өзіңнен өзің бір болмайтын нәрсе айтып кететін кезің болады. Бұны неге айттым екен? Бұны неге менің аузыма Алла Тағала түсірді екен? Депше сондай бір болады енді. Мақпал апай, сіз не айтсаңыз да, керемет болды деп айта алмаймын. Халық жақсы көреді сізді. Әрбір сөзіңізді бір жақсы ниетпен қабылдайды. Бәрі жақсы көреді деп айтуға болмайды. Неге? Жоқ, қарағым, өйтіп айтпаңдар. Иә, маған үйткен Инстаграмға жазады ғой, оңбаған деп жазады. Көре алмайтындар шығар. Өлең айтпа, құрсын, ана жастарға жолыңыз бермейсің бе, немене қалыспай жүрсіз деп жазады маған. Жоқ, олар бар ғой, жазатындарды айтайын сізге. Болды ғой енді, болсаңызшы, болды, кетіңіз сахарадан деп жазды ғой. Олар ана 91-ді жақсы көретіндер ғой. Жылағым кеп кетеді. Жылағым кеп кетеді, бірақ ренжімеңіз. Иә, жоқ, ренжімеймін ғой, ренжіп не бопты. Иә. Сіздің әніңізден бөлек енді өнер азаматтары, кіші буын, орта буын сіздің қағылтпа қалжың әңгімеңізді қатты жақсы біледі. Тіпті сіз сахнада өлең айтқаннан бөлек халық сіздің әңгімеңізді де естігісі келіп отырады. Не айтады екен деп. Сондай бір бейне үзінді ролигіміз бар. Ойбай. Соған бір назар аударайық, одан кейін жалғастырамыз. Қазір бәрін бүйтіп тығылып түсіріп алатын болды, иә? Иә, сол. Сендер де сүйттіңдер ме бірдеңені? Жоқ, жоқ. Возрастной терілер ғой, өздеріңіз білесіздер. Қыздар күлдіңдер ғой. 55-те қыздар өзі біледі өзі. Рахмет сізге. 55-те қыздар өзі біледі. Ана қара. Шықпай жүрген терілер ғой. Қас. Осыны білемін. Күйеу жоқ әйелдер жақсы біледі өзі. Ой, Алла. Шындық қой енді. Ана қатты терлеп отырып тұр. Күйеу бар, әйелдер. Осыны әке, сіз осыны ақ терлей бересіз осы деп маған осы. Ылғи сөйтіп айтады. Осыны бекер бердіңдер енді. Енді сендер күйеулеріңмен тер шығарып жүрген адамдарсыңдар, бізде күйеу жоқ болсын. Сахнада шығарамыз дедім. Жаңағы айтып отқан әңгімем жоқ екен. Бұл енді шындық қой негізі. Иә да енді. Біз енді иә, сахнаға шығып сол өлең айтып терлеп кәдімгідей шықпай жүрген терінің бәрін шығарамыз енді, ол рас енді. Ол рас. Иә, бірақ бұл енді менің жаңа концертіме келгенде мені жақсы көретін адамдар келеді ғой, мысалы. Сол кісілер оны жақсы қабылдауы мүмкін менің қалжыңымды, иә. Жалпы миллиондаған халыққа тарататын қалжың емес енді. Бұны енді жаңағы не дейді, ел аузында деген қыздар, бағдарламалар, сол менің бүкіл концертімде айтылған қағытпа сөздерімді, қалжыңдарымның бәрін алып ел аузында тығып жүрген ғой. Көрдің бе? Енді мен как будто әдейі барша қауымға соны айтқан сияқты болып тұрмын мен жерде. Сондықтан да енді біреуге ерсі болуы мүмкін бұл әңгіме. Иә, күйеулеріңмен тер шығарып жүрсіңдер деген. Иә, а бірақ былай қарасаң ол шындық енді. Иә, бұл әдемі. Былай қарасаң шындық. Қазақи қалжың ғой, қазақи. Қазақи қалжың. Енді көбі түсіне бермейтін қазақта бар ғой. Иә. Мынау неге иә, нашар сөйледі деп мені нетіп мүмкін, иә, сөгу де мүмкін, иә. Құрсыншы, тіпті қай қайсысына мән бересіз? Кешірім өтінем, артық кетсем, иә. Ана айтады ғой, қазақта бір сөз бар ғой, жылаған адамның көзі жаман, айтқан адамның, сөйлеген адамның аузы жаман дейді. Құрсыншы, мейлі. Енді Мақпал апай, сіз қазақтың маңдайына біткен ерке қызсыз. Тіпті кейбіреулер Мақпал апай қазақтың маңдайына біткен ерке елігі деп те жатады. Елікке теңеп жатады. А осыған, иә, елікте еркелейді ғой енді, ойнақтап. Құдай ай десейші. Осы теңеуге қалай қарайсыз? Ол уақыттан өтіп кетті ғой, еліктей болып жүрген кезінде өтіп кетті ғой. Бірақ енді халық сізді солай жақсы көргеннен өзінің махаббатын. Кезінде енді сол 18, мен 17-ге толмай тұрып Гүлдер ансамбліне келдім. Иә. Сол кезде, иә, сол елікке теңеген жігіттер де болды, апаларым да болды. Иә, өте қандай деп енді тамсанған адамдар болды енді сол уақыттарда. Қазір енді толықсыған бір, иә, 55-тен асқан,
пенсияға шығуға 3 жыл қалған әйел отыр енді, иә. Иә, иә, иә. Бұйырса. Елікте емес енді. Елікте деп айтуға. Жоқ, біз үшін сіз қашанда ерке елік қызы болып қала бересіз қазақтың. Енді мына теңеу деп шығып жатырмыз ғой, теңеуден әңгіме шығып жатыр. Осы жерде бір отырма ойын ойнап жүрсек, әңгімемізді ары қарай өрбіту үшін, бір сергіп алу үшін. Мен қазір сізге осында бір аңдардың суретін көрсетемін. Сол аңдарды қазақ эстрадасындағы жұлдыздармен мінездеріне байланысты, қылықтарына байланысты. Ай, тағы мені бір неге кіргізейін деп отырсың ғой сен қасаққа? Жоқ, апай. Тіпті ол ешкімді кіргізбейміз ешқайда. Сізге дегенде әншілер кеп теңеп кеткен, сізде бар сарасында. Мен де барым ба, шыны мен өзімге теңетті сүйіп жатырмын. Сізге теңеген ғой. Неге теңеді, құрсын айтшы. Оны елікке теңеген тек қана. Сен дұрыс айтып отырған жоқсың. Неге теңеді, айтшы. Елікке теңеді. Қойшы, кім оны теңеді мені елікке? Елікке ма сізге? Роза Қуанышқызы теңеді. Нағима апай теңеді сізді. Жалпы енді ол екісі де шықпайды ондай теңеу. Дайын болсаңыз біз бастайық, иә? Мысалы, мына бір жануарды, аңды қай эстраданың жұлдызына теңер едіңіз? Жуас мінезі, қой аузынан шөп алмас. Саятжан ғой. Саятжан? Yeah. Саят Медеуов па? Yeah. Ол үшін қара қой болу керек қой. Саят Медеуовке теңеп отырсыз, иә? Или кім? Таң атарыпқа кішкене келеді. Досым жанды. Иә. Кешіріңіз. Үсті құлап кетсең. Немене жуас емес бұл кісі? Досым жан аға ма? Иә. Саят аға қарағанда. Кішкене не ме? Саят пыстау ма? Саят пыстау ма? Иә. Ол ана үндемей жүріп бүйтіп. Сондай ма? Досым жан аға айту күліп күліп жүре береді. Досым жан аға келістіреміз ба? Білмеймін енді, өзің біл енді. Иә. Досымжан Таңатаров. Әдемі ғой екен. Иә, әдемі ғой екен. Иә. Досымжан Таңатаров ағамыз. Баршылық жақсы, жайлауда жақсы. Иә. Бұйыртса, құрбан айтқа дайындалыңыз басақ, иә? Қалжың. Ал енді ары қарай жалғастырамыз. Мына бір әдемі аңды. Павлин құс бұл. Яғни қазақша айтқанда павлин жан. Сіз осы павлинге ұқсайсыз негізі. Әдемісіз, көйлегіңізде әдемі. Мен мынаны жазираға ұқсатар едім. Жанболаттың қасындағы жазираға, иә? Жазираға. Жазира. Сонда әдемі, кербез, жүрісінің барлығы, көйлектері әдемі, иә? Жазира ханым сізді. Өзі әдемі ғой жазира. Қазақтың ерке елік қызы Мақпал апамыз сізді осындай павлинге теңеп жатыр. Қандай күшті. Бәрекелді. Мен де сондай бір әдемі көйлек киіп жүрмесем мені. Қайратты білесіз ба кімге теңейді? Кімге? Пингвинге. Ойбай. Қоя қой қарағым. Түлкі. Қой айтпай ақ қояйын мен, иә. Несі бар, түлкі әдемі жануар ғой. Ойын ғой бұл. Әдемі, айла деген ақыл бар адамда ғана болады. Бекші ағамыз. Құдай бергенге дейсің ба? Құдай берген Бекші ағамыз. Майра Ілиясоваға келмей ме? Майра Ілиясова апайымызға. Майра Ілиясоваға келмей. Оны енді өзіңіз білесіз, мен енді мен айтпай ақ қояйын, араласпай ақ қояйын. Иә. Мысық. Өзің де іште өзің де. Енді ол кісі үлкен кісі, сіздер қатарласыздар. Майраға ұқсайды, өзім замандасым ғой, айта берейін. Мысық. Мысық. Томпиып жатсын ай. Сүт ішкен жақсы көреді. Сүт ішкен жақсы көреді. Майысып жатқанын жақсы көреді. Пырылдап. Ерке Есмахан ғой. Ерке. Ерке Есмахан. Иә, ерке Есмахан. Саусақтармен дейді ғой. Иә. Келеді. Ерке Есмаханға ұқсайды екен. Иә, ол кісі сүтті қатты ішеді. Шикілей ішеді. Солай шығар. Иә, де стаканға құйып емес. Келей, сиырдың астына жатып. А, жоқ. Тамаша. Жираф. Жираф. Нағима Есқалиева ғой. Керк. Сөзсіз ешқандай бұламасыз Нағима апайымыз. Нағима апамыз. Иә, ең ұзын. Ең ұзыны. Қыздардың арасында шын мен ең ұзыны. Баяғыда мен бір нені айтып берейін осы Нағимаға. Апамызға. Гүлдер ансамблінде мен келген кезде Роза Рымбаева жоқ. Жеке шығып кеткен. Нағима Есқалиева гүрілдеп тұрған кезі. Сосын бізді марқұм директор Хабиден Тұяхаев ағамыз болды. Сол көйлегіміздің етегіне дейін бәрі түзу тұрма, қисық тұрма, бәрін тексеріп сахнаға шығаратын. Қадағалап. Сосын, иә, енді менің көзім ол кезде біз кірпік жалғау деген жоқ еді ғой. Көз жоқ. Ана былай толығымен қара қарындашым бояп тастаймын мен, бүйтіп ше.
вообще көзімді одан сайын жоқ қылып жібереді. Сосын көзім жұмып алып айта беретінмін. Сосын жаңағы директорымыз айғайлайды. Жүнісова, анау көзіңе кірпік жалға. Көзің анау ең соңғы реттен көрінбей қалуы мүмкін деп жаңағы. Содан біз енді зорлықпен жаңа кірпік жалғатады, көзімізді үлкен көрсету үшін ше. Сондай ол кезде мынандай кірпіктер жоқ еді әлгі бүйтіп. Пучковый. Пучковый дейді ғой қазір. Бүйтіп-бүйтіп арасына қыстырсаң көзің бүйтіп шығады ғой. Ол уақытта мынандай сиырдың кірпігі сияқты оперный театрдың жағы сол жақтан алып келетін дәу кірпіктер. Қуыршақтың кірпігі сияқты. Оны бүйтіп жалғасаң қасыңа дейін бүйтіп тұрады ғой жаңағы кірпік. Сондай қызықтар болатын сол кезде Нағима Есқалиеваға марқұм Балтабек білесіз ғой ана сиқыршы. Сиқыршы. Балтабек Жұмағұловтың қызы, ол қыз да нетіп кетті, қайтыс болып кетті. Сонда сұрақ қойып тұр біздің көзімізше. Нағима апай, почему у вас такие уши большие? Почему у вас глаза большие? Деп бүкіл жаңа көз енді бізге қарағанда дәу ғой. Почему у вас рост такой высокий? Сіз өте үлкенсіз деп жаңа. Ол кезде Нағиманың толық кезі, кәдімгідей үлкен баршылық кезі ғой. Сонда Нағима тыныш тұрмайды, бүйтіп тұрып. Вот видишь, да, дорогая, вот видишь, да, вот Жунусова стоит. Бұл байғысты дейді. Анау бірінші рет қана көреді дейді. Ал ана дворец республикада ең соңғы реттағы адамдар бұл кнопка болып тұрады. Көрінбейді. Сондықтан да менің Алла Тағала дейді маған құлақты да, бойды да, кеудені де, көзді де, аузды да бәрін үлкен қып берген ғой деді. Көрінсін деп. Түсіндіңіз бе? Иә, сол сияқты. Иә. Біз енді айналып келгенде Нағима Есқалиева. Нағима Есқалиева апамыз жүзіне бәріне белгілі болды. Тамаша, құрмет көрсеттеріңіз. Бәрекелді. Иә, расымен де жақсылап тұрып көңілімізді көтеріп алдық. Мақпал апай, жақында әдемі бейнебаянмен көрерменді қуанттыңыз. Мейрамбек Беспаев екеулеріңіз дуэтпен әдемі әнге бейнебаян түсірдіңіздер, иә? Осыған бір кішкене көз жүгіртейік те, сұхбатымызды жалғастырайық. Өтірік жұбатамыз онда, бәріне шыдайды деп жүрек. Сүйіміз ұнады деп өмір, қиымыз сынады деп өмір. Келмейді қайта айналып бізге, берілген бір ақырет өмір. Келмейді қайта айналып бізге, берілген бір ақырет өмір. Тамаша, құрмет көрсеттеріңіз. Осы Мейрамбек Беспаев ағамызбен бірге орындаған дуэтке түсірілген клип осы ұлттық арнада ең алғаш рет тұсауы кесілген болатын. Өте тамаша. Соны көре алмай қалдым. Мәнді дүние болып шықты. Осындай біреулер шошаңдап. Қалқама Сариннің сөзіне жазды. Yeah, неше түрлі әндер айтылып жатыр, жеңіл әндер айтылып жатыр. Осы кезде сіздер шығып, шынымен де бір әннің не екенін, сөздің не екенін, жалпы әннің айтылуы қандай болатынын бізге рахмет. Көзімізді ашып, кәдімгідей тайға таңба басқандай. Авторларға рахмет. Бұндай әндерді жалпы бізге ұсынып, әншілерге алып келетін, жалпы әншінің бағын асырып, бағының жануына да үлкен үлес қосатын бұл ақындар мен композиторлар. Композиторлар. Сондықтан да мынау ән жазған оралдық Ербол Нариманұлы? А жоқ. Жоқ, ән жазған. А, ән жазған. Ербол деген жігітіміз. Аха. Ақбасов. Аха. А өлеңін жазған Қалқама Сарин. Сарин. Тамаша, құрмет. Өмір деп аталады. Бұл әннің бағы ашылды. Аха. Бұны енді жаңағы Мейрамбек екеуміз орындағанымыздың өзі бізге арнайы сол бір әдемі жазылған енді. Керемет болды. Идея қайдан пайда болды? Дуэт айтуды кім? Идея жалпы 30 жыл болды. Солай ма? Мейрамбектің менімен дуэт айтамын деп жүргеніне. Иә. Содан бір ән таба алмай қойды. Кездеспейді енді. Оң жан басқа келетін. Бұйырмай тұр ғой енді. Мысалы талай жігіттермен дуэт айтып жүрмін ғой мен. Бірақ Мейрамбек бір ән таба алмады. Содан бұл әнді бірінші Қалқама Сарин ең бірінші осыдан бір жыл бұрын ба Мейрамбекке текстін жіберген екен. Өлең сөздерін. Ән жазылмай тұрып.
Мейрамбек, осында менде өлең туды, осыған ән жаздырып айтсаң деп, өзіне. Со, Мейрамбек ұнады дейді со көзде өлеңі. Со қолпа ән жаздырмағанда қалып қойған. Енді бұл тексті кім қалқаман таратқан ғой енді, фейсбугына салды мекен. Ербол деген жігіт оны қағып алып, жаңағы оралдық сазгер. Бұған ән жазатта, ол жігіт маған жібереді ғой. Қарамайсыз ба? Тағдыр деген. Иә, жарты жылдан кейін маған жібереді. Оны мен жаңа тыңдаймын да айтамын, бірден айтамын. Мен айтамын, болды, ішінде берме деймін. Бірден аранжировка жасатқанда ол мен жеке орындауымда шықты бірінші бұл ән. Сол уақытта енді ол шыққан кезде бүйтіп үлкен сахнаға шыққан жоқ, мен өзім ғана достардың арасында бүйтіп таратып жүресің ғой, әлгі таныстарыңа бүйтіп. Сөйтіп жүрген кезде Мейрамбек менің үйіме қонаққа келе қалды. Сосын айтты, апа, мен осындай сізбен дуэт айтамын дегенде қанша жыл болды? Иә, сіз мына әнді қайдан алдыңыз? Мен жіберемін ғой енді. WhatsApp-пен. Сосын ол айтады қалқаманға, неге мына текстті маған ұсынбағансың деп, Мейрамбек. Сол кезде қалқаман айтады, Мейрамбек, мен саған бір жыл бұрын берген бұл әнді. Өлеңді. Сен өзің қарамай қойдың. Енді бұның әні шықты, Мақпал апам орындап осылай жіберді деп. Содан Мейрамбек айтты, апа, осыны екеуміз бірге айтайық деп. Мен қуана-қуана келістім. Өйткені Мейрамбектің орындау шеберлігі бар, жүрегі бар, өте бір енді әнді құрбосқа айта салмайтын әнші ғой. Сол әннің ішіне кіріп айтатын әнші болғаннан кейін мен бірден келістім. Екеумізде жақсы бір дуэт пайда болған сияқты. Шынымен де, қос әнші, жүрекпен айтатын әншілер айтқаннан кейін бұл ән кезгерген адамның жүрегіне жетті. Анау Жеңіс хан деген кездесе қалды, бәрі бір-біріне себепкер болып тұр ғой. Режиссер ғой Жеңіс хан. Иә, апам наған бейнебаян түсірмейміз ба депті. Ал тек бәрі аяқ асты. Түсірейік жарайды енді. Не қыл дейсіңдер енді маған? Ақшасын төледің де түсірткіздік. Тамаша. Енді Мақпал апай, сізді бағанадан бері айтып жатырмыз, сұхбаттасып жатырмыз. Бізде түнгі студияда Қызыл кітап деген не бар, кітап бар. Бірақ біздің білуімізше Қызыл кітап ол ерекше аңдар, жоғалып бара жатқан аңдарды белгілейтін кітап. Ал біздің кітап ерекше тұлғалар, қазақ өнерінде ерекше орын алатын тұлғаларды, бір туар тұлғаларды Қызыл кітапқа енгізіп қоямыз. Ойды айт десе. Оның ішінде мына біршама адамдар, енді сирек-сирек адамдар бар, Әлібек Дінішев ағамыз бар. Өткенде Бибігүл Ахмет қызын осы кітапқа тіркегенбіз, сізді де тіркейік. Мақпал апай деп жазып қояйын. Апаларымыздың сарқытымыз ғой. Иә, дұрыс айтасыз. Кірсек кірейік бізде. Жүнісу апайымыз, мына жерге қолыңызды қойып жіберсеңіз. Рахмет. Жай ғана қол қою керек пе? Қол қою керек, мына жерге. Мына жерге. Тичкенің жанына. Тичке қойдым. Осы жерге қою керек пе? Иә, осы жерге, осы маңға. Жай ғана қол ма елей? Бір тілегіңіз жазып жібересіз, сосын қол қоясыз. Түнгі студияға деп пе? Иә, түнгі студия. Жоқ, маған. Түнгі студияға. Сен дұрысын айтсайшы енді. Жоқ, түнгі студияға. Ұжымға. Бұл жақта Қайраттан басқа да адам бар ғой, Қайрат? Иә, да сол ғой айтып отқан. Бәсе. Ей, жаны, апам. Жазуы қандай әдемі. Құдай ай десейші. Түнгі студияға. Ұжымына. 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 Тек қана алға деп айтқым келеді. Тек қана алға. Және Қайрат Әділгерейұлының атынан 1 миллион деп қойыңыз. Деп айтқым келеді. Тілек жазып отырған бір өзіңсіз. Қалғандар тек қана қолын қойып кететін. Шынмен де. Қайратжан, бұл деп жазып жүрсіз. Болды. Мына кітапты сатам. Диананы да жазбайды ма? Диананы да жазсаңыз. Рахмет, жазғын. Қыздың жол жіңішке деп. Сия кетеді ғой енді. Мен Мақпал апайдан бата аламын, білесің ба, Қайрат? Ала ғой, жан, ала ғой. Ғұмырлы болыңыздар дейді. Бата бәрін сұрады тек, қандай заттарды сұрама. Әже құсап. Асхат Садырбайды ұмытып кеттік қой. Ойбай, оны жазайық. Ойбай. Ол бастық. Иә. Бастықтарың ғұмырлы болыңыздар. Иә.
Асхатжан үлкен рахмет деп. Үлкен рахмет деген сөз Қайраттың айлығын көбейт. Жарайды. Асхатжан үлкен рахмет. Үлкен рахмет. Жақсы жігіт қой, өсе берсін. Иә, өсе берсін. Мен іштеге деп айтқан жоқпын, өсе берсін. Қол қойсаңыз. Ай, тамаша. Ай, Құдай айды сішме. Иә, сіздің қолыңыз керек тек қана. Ай, тамаша. Мақпал апай, қол қойған құжатты мен дұрыстап түсіндіріп кетейін. Бұдан кейін бүткіл әндеріңіз, мына алтын таққан бижутерияларыңыздың барлығы менің атыма көшетін болады десең. Ойлап айтамын. Қалжы. Тамаша, құрмет қошеметтеріңіз. Мақпал апайымызға. Иә. Сізге бар сәттілік тілейміз. Творчествалық табыс. Ең бастысы өнер адамы үшін ол творчествалық табыс, сахнада жүру. Иә. Аумин. Кішкентайыңыз мерейіңіз аман болсын. Кішкентай кішкентай деп қоямыз, мерейдің өзі де қазір. Мерейім 17-ге толады, 6-шы жылы дей алмаймын. Пожалуйста. Бірек үштеп жылдан кейін бұйыртса, құдағай болып отырасыз бір жерде. Аумин. Иә. Тойға барамыз сол кезде. Иә, шақырамын ғой. Бұйыртса. Алла қаласа. Құрметті түнгі студия бағдарламасының көрермендері, бүгінгі студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасы халық әртісі, еліміздің ерке қызы Мақпал апайымыз сіздерге арнайы өзінің әдемі ән шашуын тартып өтеді. Мақпал апай, біз сізбен қоштаспаймыз, келесі кездескенше күн жақсы дейміз. Тек қана бар жақсылық тілейміз. Деніңіз сау, ғұмырыңыз ұзақ болсын. Қоштаспаймыз. Сау саламатта болайық. Мақпал Жүнісова. Жан бағың сенің әрбір таңың арайлап шаттық нұр шашып кең жақсылық төксінші аспаның көгін сендей ғажап думан кел бар махалымда туған мекен біз үшін артық бағаңда қуанышың көп болсын қуанышың көп болсын шырқалсын ән көркем даламда қуанышың көп болсын қуанышың көп болсын шырқалсын ән көркем даламда қасиетті ұл елім жарқын жайдарлы тарихыңа тәуетем тұнық қайнары көк байрағың биікте тұрсын желбіреп бұзылмасын бірліктің мәңгі аймағы сендей ғажап думан кел бар махалымда туған мекен біз үшін артық бағаңда қуанышың көп болсын қуанышың көп болсын шырқалсын ән көркем даламда қуанышың көп болсын қуанышың көп болсын шырқалсын ән көркем даламда артық бағаңда қуанышың көп болсын қуанышың көп болсын шырқалсын ән көркем даламда сендей ғажап думан кел бар махалымда туған мекен біз үшін артық бағаңда қуанышың көп болсын қуанышың көп болсын шырқалсын ән көркем даламда қуанышың көп болсын қуанышың көп болсын шырқалсын ән көркем даламда